Барлығыңа сәлем, сендермен бірге мен Сарбаз, және бүгін біз ойынға 2018 жылдың қыстық обновасында қосылған осы скин туралы сөйлесетін боламыз. Free Fire ойында бұл скинді кездестіру өте қиын, себебі бұл көп адамда жоқ. Және осы скин өзінің ерекшелігімен мені таңғалдырудан жалықтырмайды. Ең алдымен мән беретін жеріміз ол басы. Басының өзі тығылған, яғни маска киілген, мүмкін астындағы бас, бірақ үстіндегі жай кейіп. Сонда да көздерінде сап-сары домалақтар тұр, ал аузы тігілген. Оған қоса адамның бас бөлігі өзінің кеуде тұсында тұр. Көзіне не болған білмеймін, бірақ та қара сызықтар көп. Оған қоса сақалы байланған. Одан кейінгі мән беретін нәрсе ол артындағы ай. Бұл ненің мағынасын білдіретінін білмеймін, бірақ та бұл өте біртүрлі. Белдеу тұсында осындай белгісіз тіршілік иесі бейнеленген. Оған қоса тізесінен төмен байланған көзі қара қоянды бақылауға болады. Расында да жаңа жылға қосылған бұл скин негізі Хэллоуин мерекесін еске алдырады. Бұл скиннің қандай мақсатта қосылғанын білмеймін, бірақ та ойындағы ең біртүрлі, ең қорқынышты скин деп осыны айтуға болады. Және бүгін біз отрядқа қарсы шығып, адамдардың ойын сұрап, рейтингте топ 1 алатын боламыз. Олай болса, кеттік. Мінекей достар, біз катқа келіп жеттік, және де менің жанымдағы жігіттер, ол менің арнамдағы сообществоға салынған код командамен кірген жігіттер. Сонымен жігіттер, қазір ең бірінші Бимасаки тазалап алайық, ары қарай ассалау дедім ба жаңа? Амандасып бастап атқан ба едім? Бля, кешір, кешір. Шын жүректен кешір. Амандасып қойыңдар. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Дино. Я, адам, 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 адам. Мә, басына бере алмадым, кешірім сұраймын. Так, қазір осы жерлерді тазалап алайық, потом көре жатармыз, иә, потом не үшін шақырғанымды, не себеп шақырғанымды бәрін түсіндіретін боламын. Окей? Үш айдан біреу бар сияқты. Қай жерде? Алдында жаңа біреу жүгірген сияқты. Так, жаныма келіңдерші, өтініш. Мына мен лутымды мына жерге қойып қояйын. Тиіспей қоя тұруларыңды өтінемін деп айтқаным сол еді. Мә, бәрі алынып кетті. Жарайды, мейлі. Мақұл. Так, мен сендерден бұрын бүгін сұрайын дегенім, мына скин туралы не ойлайсыңдар? Мына өлтіре салайыншы, өтініш. Кесіңдерші. Басы ұнамайды маған. Басы? Басы жоқ та ғой бұның, былайша айтқанда. Типа бас жағы да? Мхм. Маған пижама киіп алған ұнамайды. Не дейді? Пижама. Қандай пижама? Астында тұр ғой. Ол пижама емес қой, ол колготка шығар. Колготка. Ұнамайды маған. Жоқ, ұнай ма, ұнамай ма болғанда не ойлайсыңдар? Сендерді біртүрлі біртүрлі бір деп скин деп ойламайсыңдар ма? Типа масондық сондай сияқты ма? Жоқ, енді масон болмаса да бір кішкене шайтанизм ба бір. Негізі нормально. Болады ма? Айша арқасындағы ай еш нәрсе демей ма сендерге? Жарайды, сендердің ойларың, сонда сендердің ойларың бойынша бұл скин өте біртүрлі скин, иә, бір сөзбен айтқанда. Иә. Болды, түсінікті, жарайды, рахмет. Онда кеттік, онда біртүрлі скинмен топ 1 алып тастайық. Адам. Адам, адам. Бердім басына. Басына бердім біреуін. Нок. Ей, аналар қайда кетіп қалған? Қашып бара жатыр. 59 ғана бердім басына. Автомат қауы жоқ менде. Өліп қалмаңдар, ә? Нок один. Не деген бас мынау? Не деген бас мынау? Қашып бара жатыр. Анау қашып бара жатыр. Өлтіріңдер. Так, мен қазір тез-тез. Кеттік ал. Давай мен өлтіре салсам, рұқсат бересіңдер ма өлтіруге? Бердім басына. Болды ма, адам жоқ па? Мен жақта бар, мен жақта. Адам менде. Адам менде. Бердім басына. Адам, адам. Адам. Екі адам, біреу забордың артында, біреу ағаш артында. Забордың артындағысы нок. Менің жанымда жүре. Адам менде. Мен айдаладым. Қарасың. Так, менде адамдар. Ата берейін ба, күтейін ба сендерді? Ата беріңіз. Бердім біреуін басына. Біреу АВМ-мен ата тұр. Бердім басына. Келесі. Килл істей берейін ба, или істей бересіңдер? Істей берсей? Көтеріп ал, көтеріп ал, менде пи-пи бар. Иә, атқа, Болды ма, өлді ма? Ей, зона. Ей, пи-пи атшы маған. Ей, тоқта, Мако, қайдасың? А, Мако жүгіріп бара жатыр. Жүгіре бер, Мако. Маған пи-пи атыңдаршы, мә, мә, мә. Ей, тоқтасай. Атсаңдаршы маған. Енді атса енді маған. Айбай, маған атсаңдаршы, маған атсаңдаршы. Атсай маған. Ё-моё. Менде қайтадан микро өшіріп қалған. Жүр, жүр, бір-бірімізге атып жетеміз. Жоқ. Кел, тағы айт маған. Тағы ат, тағы ат, тағы ат. Ей, ей. Тоқтамаған жағдай болды ма? Мәссаған, зор. Артта адам. Артта адам, абайландар, абайландар. Мако, Дино, кішкене күте тұр, ә? Иә, тыныш тұр. Лечишь атам, тыныш тұр. Маған да атшы, маған да атшы. Маған да атып жіберсей, маған да атып жіберсей. Қазір, қазір, асықпа, асықпа, асықпа. Мен зонаға бара беремін. Ойбай, маған атып жібере аласың ба? Давай, Дино. Көтер, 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 көтер. Хорош, Ера, хорош, найс. Мако, Мако, бергеш. Мако. Аптека бар ма артық? Со жоқ қой, анада лечащий бар етін, сен жаныңда жігітте. Адам. Қай жақта? О, домбасы. Екеу ғана, екеу. Кет, краш септі. Домбастан қай жерінде? Ішінде. Жақтан біреу атып отыр. Мен мына қап қойып кете беремін. Менде, менде, міне. Так, жігіттер, маған қарамай өлтірем десеңдер, өлтіре беріңдер, ә? Біреуін өлтірдім мен. Мен алдымда біреу. Тоқта, тоқта, бере қойшы, бере қойшы, өтініш. Мен өлтірсем бола ма? 10 килл болады менде. Е, өлтіріңіз. Ера, Ера, бере қойшы. Ера, мә, Ера. Ера, не үшін бермедің? Жарайды, мейлі достар, мінекей бізде осындай кереметтей топ-1 болды. Көрермендерге қатысқандарың, өздерінің пікірлерімен бөліскендерің үшін үлкен рахмет. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Давайте, чао.